Саламатсыздарма, құрметті студенттер, дәріс тыңдаушылар. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы информатика бөлмесінде оқушылардың жұмысын ұйымдастыру, яғни информатика кабинетінде. Дәрісімізде біз келесі сұрақтарға тоқталамыз. Ол информатика кабинеті оның жабдықталуы мен қызметі. Есептеуіш техника кабинетінде дербес компьютердің орналасуына және жабдықталуына қойылатын талаптар. ИТКАД деп қысқарты отырғамыз, есептеуіш техника кабинеттері. Келесіде солай қарастырамыз, компьютерлік техникамен жұмыстеудің санитарлық, гигиеналық нормалары. Жалпы есептеуіш техника кабинеті дегеніміз, ол техникамен, есептеуіш компьютерлермен жабдықталған, көрнекі құралдықтармен жабдықталған, теориялық практикалық жұмыстарды класта, кластан тыс, және факультативтік сабақтары өткізуге арналған жалпы білім беретін оқу-тәрбие үрдісін тиімді басқаруға арналған әртүрлі оқу пәнінен оқыту үшін де қолданылады. Яғни бұл кабинетте қандай жұмыс түрлері ұйымдастырылады, жүргізіледі деген сұраққа былай жауап берер едім. Бірінші, оқушының компьютерлік сауаттылығынан бастап ақпараттық мәдениетін қалыптастыру, қазіргі есептеуіш техникасының құрылымы, басқарылуы туралы білім мен ЕЕМ-нің есеп шығару дағдысы және іскерлігі қалыптасады. Екіншіден оқушыларды өндірісте, осы кабинетте, жобалау, конструкторлық ұйымдарда, ғылыми мекемелерде, оқу үрдісін мен басқару орындарында қолданылымымен таныстырылады осы кабинетте. Үшінші, информатика негізін оқу үрдісінде оқушының теориялық ойлауын дамытады. Оқу әдісін жетілдіру мен мектептегі оқу тәрбие үрдісі де ұйымдастырылады. Жалпы есептеуіш техника кабинетінде жүргізілетін сабақ түрлеріне тоқталатын болсақ, бірінші ол сабақ кинофильм, диапозитив, кестелер, басқа да оқу құралдарын пайдаланып, жалпы білім беретін жеке оқу пәнін оқыту ретінде қарастырылады. Қазіргі өздеріңіз білесіздер, кабинет интерактивті тақтамен жабдықталған, иә, интерактивті проектор тұр, сонымен қатар ноутбуктар, планшеттер, флипчарт кабинетімізде міндетті түрде бар. Келесі, мектептің қажеттілігіне қарай оқушының мектеп басшылығы мен оқушының құратын қолданбалы программасын оқыту. Үшінші, класстан тыс факультативтік сабақтар жүргізіледі. Сонымен қатар эксперименттік және практикалық сабақтарда осы информатика кабинетінде ұйымдастырылады. Оқыту есептерінің техникасы кабинеті келесі принциптерге сүйене отырып жүргізілуі тиіс. Бірнеше принципін бөліп отырым. Бірінші, бейімдеушілік. Өзгермелі жағдайлар мен оларға қойылатын талаптарға бейімдеушілік және үздіксіз өзгеру мүмкіндігі. Өзгермелі жағдайға деп отырғанымыз, біз өздеріңіз білесіздер, біздің мамандығымыз информатика, сонымен қатар информатикаға байланысты құрал жабдықтарда, техникалық жабдықтарда жыл сайын өзгеріп отыр. Алып қарасақ, офистік бағдарламалардың өзі күнде бір жаңа версиясы шығады. Программалау тілдерінің де, инструменталды орталардың да, сабақта қолданып жүрген ноутбук компьютерлердің де өзі күннен күнге сағат сайын даму үстінде деп айтсам артық болмас еді. Интегралдық шешілетін тапсырманың толықтылығын қамту, оның ішкі құрылғылар мен оның құраушы бөліктері арасында байланысты алу. Унифицирлік ішкі және сыртқы интерфейстің бірлігінде сонымен қоса өңдеу үрдісінің мазмұнына және оған барлық қатысушылар арасында ақпарат алмасуға көз қарастардың бірлігін қамтамасыз ету. Таратушылық, орындалатын қызметтердің уақыттық, кеңістік бөлінулері мен есептеу техникасының компоненттері арасында тарату. Бұл таратулар өзара байланысқан есептеу ресурстарында орналасуы тиіс. Келесі, дербестік, яғни жеке нақты қолданушының сұранысын қанағаттандыру мүмкіндігі. Бұрынғы көне компьютерлерде мысалы компьютер классындағы тұрған компьютердің біреуі жасалмаса қалғанына әсер ететін еді. Қазір он отырған студенттің әрқайсысы жеке-жеке тапсырма бір-біріне бағынышсыз
жеке орындау мүмкіндігі қамтылған. Информатика кабинетінде өткізілетін сабақтар бізге мындай мүмкіндіктер береді. Біріншіден, дербес компьютердің көмегімен есептерді шешу әдіс-тәсілдерін, программалық қамсыздандыруды, ақпараттық ресурстармен жұмыс істеу дағдылары қалыптасады. Екінші, оқушыларға ғылыми мекемелерде, жобалық-конструкторлық өндірістерде оқу үрдісі, компьютерлік техниканы қолдану барысын мен таныстырамыз. Алғашқы рет осы жерде танысады. Мектептегі оқу әдістері мен оқу тәрбие үрдісін ұйымдастыру жетілдіріледі. Информатика кабинетінде келесі жұмыстар өткізілетін болады. Информатика мен басқа да оқу пәндерінің жеке тақырыптары бойынша жаңа ақпараттық технологиялық құрылғылардың және оқу көрнекі құралдарын пайдалану. Информатика кабинетінде тек қана информатика сабағы емес, математика, физика, химия, орыс тілі, кез келген пәннің тақырыбына сәйкес кабинеттің мүмкіндігін пайдалануға болады. Мектеп сұранысын қанағаттандыруға бағытталған мектеп әкімшілігі мен мұғалім тапсырмалары бойынша оқушылардың қолданбалы программаларды құрастыруы, жаңа ақпараттық технологияларды пайдалану өткізілетін сыныптан тыс сабақтар. Міндетті түрде кез келген класс, кез келген бағыттағы өзінің сыныптан тыс шараларын осы информатика кабинетінің мүмкіндігін пайдаланып өткізуге болады. Информатика курсы мен басқа жалпы білім беретін жекеленген пәндерді оқытуда жаңа ақпараттық технологияны пайдалану барысында информатика кабинетінің құрамына келесі құралдар енеді. Ол психологиялық, педагогикалық, эргономикалық, техникалық талаптарды қанағаттандыратын оқу есептеу техникасының жиынтығы. Келесі арнайы жиһаз бен оргтехника. Информатика кабинетінде жұмыс істеу барысында техника қауіпсіздігін қамтамасыз ететін құрылғылармен, құрал жабдықтармен жабдықталуы. Яғни бізде білесіздер, информатика кабинетінде аптечка бар. Ол жерде дәрі-дәрмектердің тізімі мен сол дәрі-дәрмектер болу керек. Өрт, шұғыл, жаңағыдай нелердің шығуынан қорғану үшін қауіпсіздік ережесіне сәйкес құралдар да орналастырылады. Информатика курсы бойынша базалық мамандыққа баулу бағыттарына негізделген программалық құралдар. Яғни оқу бағдарламасына сәйкес, біз, мысалы, 3-ші класстан бастап 11-ші классқа дейін информатика кабинетіне 3-тің оқитын программалық жабдықтары, 4-ші класстың оқитын программалық жабдықтары, яғни негізделген программалық құралдардың бәрін біз алдын ала орнатып қоямыз. Компьютерде оқушылардың өздік жұмысы мен тапсырмаларын орындау жұмыстарын ұйымдастыруға бағытталған тапсырмаларды құрастыру, ғылыми, танымдық, анықтамалық, әдістемелік әдебиеттер жиынтығы. Жаңа ақпараттық технологияларды, жабдықтарды қолдануға бағытталған және жалпы пәндердің құрылымдық жүйеде жүргізуге арналған материалдың мақсаты мен міндеттеріне, оқу демонстрациялық құралдарының жекеленген түрлерін жинақтауға болатын оқу әдістемеліктің жиынтығы. Техника қауіпсіздігі бойынша оқушыларға нұсқаулық. Оны тіркеуге арналған журнал. Ең бірінші сабаққа кірген кезімізде біз міндетті түрде оқушылар болсын, студенттер болсын, оларды қауіпсіздік ережелерімен таныстырып, журналға тіркейміз. Келесі, техника қауіпсіздігі бойынша оқушыларға нұсқаулық жүргізу мен оның мерзім түрде тексеріп отыру журналы. Оқушылардың жұмысын көрсететін кестелер мен қабырға материалдары, яғни ол жерде сабақ кестесінен басқа үйірме, факультативтік сабақтар, қосымша сабақтар өткізілетін болса, олардың кестесі тұру керек. Мектеп директоры бекіткен информатика кабинетінің жабдықталу жоспары, кабинеттегі құрал жабдықтардың есебі жазылған кітапша. Алғашқы медициналық қызмет көрсетуге қажетті дәрі-дәрмектер қобдишасы, мана мен айтып кеттім, аптечка болу керек деп. Өрт сөндіруге арналған құрал жабдықтар, иә, техника қауіпсіздігі мен оның сақталуын қамтамасыз етуге арналған құрал жабдықтар. Информатикадан дидактикалық материалдар жүйесіне тоқталатын болсақ, бұл программалаудан
бақылау жұмыстарының материалдары, әрбір тақырып бойынша деңгейлік тапсырмалар жиынтығы, сыныптар бойынша тест тапсырмалар, тест тапсырмалы болуы мүмкін тақырыптық, 90-дық, жарты жылдық және жылдық. Информатикадан олимпиада материалдары, олимпиадаға біз қатысамыз, қалай? Мектепте өтеді, одан кейін аудан, қала, облыс және республикалық. Сыныптар бойынша жұмыс дәптерлері және информатикадан бақылау және жаттығу программалары. Ал нормативті құжаттарға тоқталатын болсақ, Қазақстан Республикасының білім туралы заңы, орта білім беру жүйесін ақпараттандырудың мемлекеттік бағдарламасы, орта білім беру жүйесін ақпараттандырудың аймақтық бағдарламасы, 7-10 сыныптарға арналған информатикада мемлекеттік білім стандарты және қазіргі кезде бастауышқа арналған информатикадан мемлекеттік білім стандарты. Қазақстан білім және ғылым министрінің әдістемелік нұсқау хаты, сыныптар бойынша информатикадан оқу бағдарламалары, күнтізбелік тақырыптық жоспарлар, сабақ жоспарлары, кабинет жұмысының жоспары, кабинет жұмысына талдау, кабинетті дамытудың келешек жоспары, перспективный план дейміз ғой, және оқу үрдісін ақпараттандырудың дамыту жоспары. Информатикадан оқуда әдістемелік кешендер тізіміне тоқталатын болсақ, ол жаңағы 7-11 және 1-4 информатикадан оқулықтар мен оқу құралдары, мұғалімдерге арналған әдістемелік құралдар, электрондық оқулықтар және тапсырмалар жиынтығы, деңгейлік тапсырмалар жиынтығы, жұмыс дәптерлері. Кабинет кітапханасына тоқталатын болсақ, анықтамалық ақпараттық әдебиеттер, сыныптан тыс жұмыстарға арналған әдебиеттер, мерзімдік басылымдар, мұғалім мен оқушының шығармашылық жұмыстары. Сонымен қатар техника қауіпсіздігі, санитарлық гигиеналық нормалар, информатика кабинетінің мазмұнын зерттеу белгілері, кабинет паспорты болады, ол жерде құрал саймандармен жабдықталу тізімі көрсетіледі. Тексеруші міндетті түрде кабинет паспортын сұрайды. Соған сәйкес қандай жабдықтар бар екенін техникалық қарайды. Одан кейін программалы жабдықтарды тексереді. Сол рет бойынша тексеріс жүргізіледі. Жалпы дербес компьютердің орналасуы кабинет арнайы қойылатын талапқа сәйкес жасалынады. Яғни компьютер жарықпен жарықталуы керек, терезе солтүстік шығысқа бағдарлануы тиіс. Егер күн жақтан күн түсетін болса, экрандағы жазуды, компьютердің экранның бетінде шығып тұрған мәліметті қолданушы көре алмайды. Екіншіден, кабинет подвалда, іргетас үстінде үй қабырғасының төменгі бөліктерінде орналаспау керек. Көп шығаратын орындардан алыс орналасуы қажет. Мысалы, машиналық зал, гимнастика, шеберхана деген жерден алыс орналасу керек. Мектептің шының өзінде. Себебі ол жерлерде шу әсер етеді. Келесі алатын аумағы көрсетіліп отыр. Биіктігі 4 метрден бір жұмыс орны өзі 6 квадратный метрден аспау керек. Кем болмауы керек. Сонымен қатар, өздеріңіз білесіздер, практикалық лабораториялық жұмыстарда біз студенттерді да оқушыларды екі группаға топшаға бөлеміз. Топтағы саны оның кем болмауы қажет және ауданы 18 квадрат шаршы метрінен тұрады. Сонымен қатар лаборант бөлмесі болуы тиіс. Кабинетте еденнің беті тегіс, тазалауға ыңғайлы болу керек. Құрамында зиянды химиялық заттар бөліп шығаратын құрылыс материалдарын пайдалануға рұқсат етілмейді. Тазартқан кезде арнайы компьютерді тазалайтын арнайы компьютерді тазалауға арналған құралдар және сонымен қатар сұйықтық қолданылады. Қойылған столға электр қауіпсіздік сақталатын жергілікті желінің кабелі жүргізіледі. Ол кабелдің өзі аяқ астында жатпауы тиіс. Ол арнайы қорапшалармен жабылып, оқушыға да, студентке де, оқытушыға да әсерін
тигізбеу керек. Оқушыға арналған жұмыс орнының столының ұзындығы 70 сантиметрден, ал ені клавиатураның алдында 30 сантиметрден асып тұруы қажет. Және клавиатура орналасқан кезде 12-15 градусқа көтеріңкі болу керек, жазған кезде ыңғайлы. Бала салмақпен емес, қолменен мәтінді терген кезде, клавиатураны қолданған кезде ыңғайлықты сезіну қажет. Сонымен қатар, бүгінгі дәрісімізге сәйкес бекіту сұрақтары ұсынылып отыр. Осы аптадағы сөз тапсырмаларын орындайсыңыздар. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.